Бүгін Ақтөбеде Жұбановтар әлемі мәдени орталығы ашылды. Оның алдында әсемдік әлемді құтқарады атты стелла бой көтерді. Өңірде елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Аймақта туған жерге тағзым жобасы басталды. Яғни Ақтөбеде кіндік қаны тамған ағайындар қолдарынан келген көмектерін беріп жатыр. Жұбановтар өнер ордасы соның айқын дәлелі. Мен өте қуаныштымын. Рухани жаңғыру не на один день программа. Это программа на многие годы. Мына жерде тағы да кішкентай Жұбановтар, Құрманғазы, Кастеевтер өшеден өсіп жататын болса, одан артық не керек? Кәсіпкер Қайрат Мәйтеков салған ғимаратта Жұбановтар әулетінің мол мұрасы сақталған. Орталық өнерлі өрендерге қолдау көрсетеді. Музей үйдің ішін аралаған қадірлі меймандар Ғазиза Жұбанованың 90 жылдығына арналып ұйымдастырылған «Жыр жазамын жүрегіммен» атты республикалық мүшәйраның жеңімпаздарын марапаттау рәсіміне қатысты. Ғазиза Жұбанованы жырына қосқан ақындардың үздігі астаналық ақын Айжан Тәбәрәкқызы деп танылды. Оған бас жүлде 350 мың теңге ақшалай сыйлық табысталды. Мәдени орталықтың салтанатты ашылуына Ахмет Жұбановтың қызы академик Ажар Ахмет қызы, композитор Төлеген Мұхамеджанов, ақын Ақұштап Бақтыгереева сияқты белгілі тұлғалар қатысты. Қонақтар өнер ордасы Жұбановтар әулетінің рухын бекітіп, ұрпақ санасының өшпеуіне өлшеусіз үлес қосады десті. Осындай рухты көтерген елімізге үлкен рахмет. Өйткені осындай бағалау деген, құрмет деген ол кісілерді осы жерде тұрғандай көрсетеді. Өйткені үлкен үй тұр. Үйдің ішінде осындай концертті залдар бар. Неше түрлі музей, кітапханалар болады. Сондықтан үлкен осы облыстық акимат болсын, мынау үйді салуға көмектескен бизнесмендер болсын. Бәріне үлкен рахмет. Абай жоғалмасын деп әуезовін берген. Құрманғазы жоғалмасын деп Ахметті берген. Егер ол кісі болмаса, ондай ұл тумаса бұл топырақта, ондай қазақ даласының қасиеті болмаса, бүгін не болар еді? Ал Ахмет Жұбанов қазақ музыкасында, ұлт музыкасында бұл үлкен тарих, үлкен тағдыр. Міне бүгін соның күні туды. Рухани кеш соңында Қазақстан Суретшілер Академиясының өкілдері өңір басшысына және Мәйтековтер отбасына алғысын білдіріп, естелік сыйлықтар табыс етті. Кеуделеріне академияның медалін тақты. Жұбановтар әлемінен соң қонақтар шығармашылық академиясын барып көрді. Гүлбағда Қайратқызы, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.